супер баха. Енді бүгін мен қалай 3D интроны істейтінін үйретемін. Ең біріншісі KineMaster дейтінді жазып аламыз. Соған кіреміз де. Енді қазір кіреді. Міне мысалы кірді. Енді кіргенсін мынандай зат шығады, кіргенсін осындай болады, дымда жоқ болады. Мынаны басасың, сосын приступая к работені басамыз. Кірді енді видеоны таңдаймыз, мысалы мынау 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 міне осылай жазамыз, енді любойын таңдаймыз. Қазір мысалы мен веселение таңдаймын. Следующий открытие мне. Мысалы бүйтіп жазамыз. Тіркеліңіздер. Тіркеліңіздер. Енді канал. Мысалы жазып отырмын. Сосын лайк басуды ұмытпаңыз. Міне осылай жазамыз. Енді готовыны басамыз. Следующий бұл керемес. Следующий міне өстемізді қараңыз. Енді сіздерге мен 2D интроны жасап үйретемін, достар. Міне қазір 2D интро жазу үшін ең басты міне Tube Mate, сосын MP3 видео конвертер, сосын видео эдитор, сосын видео чоу. Ең бірінші мынаған кіреміз. Tube Mate'ге. Осыны басамыз, қазір закрыть. Міне YouTube дейді. Мысалы, былай жазамыз. Пустые интро деп жазамызды. Міне қараңыз енді, достар. Мысалы, мынаны таңдаймыз. Осыны таңдаймыз, қараңыз міне, достар. Осындай, достар. Міне осыны мысалы скачать етіп аламыз. Осыны скачать етіп аламыз. Міне үстіндегі жасыл затты басамыз. Сосын міне астындағы загрузки тағы да жасыл затты басамыз. Сосын міне готово болды. Енді шығамызда видео чоуға кіреміз. Міне розовый затқа кіреміз. Қараңыздар, достар. Ұстап тұрып. Міне редактированиеді басамыз. Сосын қараңыздар, міне жаңағы видеоны таңдаймыз. Старт. Міне қараңыз. Көрдіңіз бе? Сосын яқтағы редактированиеді басамыз. Субтитрді басамыз. Енді плюсті басамыз. Қараңыздар. Қазір. Мысалы, былай жазамын мен. Супер деп жазып қоямын. Тек супер.
Жоқ достар, басқа интроны таңдап аламыз қазір, көтіңіз. Міне, тағы да тубем ұнайтты басамыз. Өздеріңізге ұнаған затты таңдаймыз. Мысалы, мен таңдаймын. Міне, осыны таңдаймын. Жаңағындай жасыл зат басамыз, тағы да загрузка. Міне, қазір уже готовы болды. Енді жаңа видео чоуға кіреміз. Кірдік. Енді қайттан артқа шығамыз. Жоқ, бұл емес, бұны таңдамаймыз. X тосамыз. Міне, қараңыз достар. Мысалы, мен мынаны таңдаймын. Егер бірдеме жазғыңыз келсе, астындағы субтитрді басамыз да, плюсты басамыз. Міне, мысалы, дәмсін жазып-таймын, міне. Көрдіңіз бе? Бұлай да қойып алады, міне, мысалы. Күттіңіз қазір. Міне, осылайда істеуге болады. Сау болыңыз достар, келесі кездескенше.